Саламатсыздар ма, студенттер. Біздің бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы интернет программалау пәні, интернеттегі клиент-серверлік архитектурасы. Бүгінгі дәрісте қаралатын жоспар, яғни пәннің зерттейтін объектісі және құрылымы. Интернеттегі клиент-серверлік архитектура. Келесі компьютерлік тораптар. Интернет программалау қолданылуы кең ғылыми пән. Оның негізгі бағыттары қолданбалы бағдарламалар және программалау арқылы веб-беттерді жобалау негіздерін оқыту. Қазіргі программалау тілдерінің негіздерін оқыту. Келесі веб-беттерді жасау дағдыларын дамыту үшін қолайлы жағдай жасау. Интернет программалау пәнін оқыту мақсаты студенттерге программалаудың жаңа бағытын, ерекшеліктері мен қасиеттерін, соның ішінде веб-бағдарламалаудың, яғни қазіргі заманғы веб-қосымшаларының, аспаптық құралдары мен технологияларын өңдеуді оқып үйрету болып табылады. Интернет программалау интернет желісін қолданып пайдаланушылармен бірге жұмыс істеуді ұйымдастыру есептерін шешудің техникалық, коммуникациялық, программалық әдістер кешені. Пәннің міндеттері. Негізгі түсініктерді, программалық қамтамасыз етуді, хаттамаларды, интернет қызметін, клиент-сервер технологиясын, веб-технологиясының негіздерін үйрету, веб-беттерін логикалық құрылымын, HTML құжаттарын программалауды, JavaScript мультимедиалық веб-беттерін, сайт дизайн құруды, оны өңдеуді үйрету. Әртүрлі программалық құралдардың көмегімен веб-беттері мен қызмет ету қабілетін оқып үйрену. Интернет программалау ақпаратты жеткізу құралы ретінде адам мен компьютер арасындағы әмбебап интерфейс болып табылады. Әр адамға жазбалар, тақырыпшалар, сілтемелер мен картинкалар ұғынысты. Веб интерфейс ақпаратты алу құралы ретінде түсінікті. Интернеттің коммуникациялық арна ретінде кең ауқымда пайдаланылуы веб интерфейстің қарапайым екендігін көрсететіні даусыз. Браузер веб-беттерді көруге арналған программа. Браузерлер қазіргі компьютерлер жабдықталған программалар. Кең тараған браузерлер Internet Explorer, Firefox, Opera, Safari, Chrome. Дүниежүзілік тор бұл дүниежүзілік ақпараттық жүйе. Ақпаратты серверлерде түйінделген документтердің жинағы ретінде технологиясын пайдаланады. Әрбір документте текстен басқа график, дыбыс немесе видео бейнелер болады. Ақпарат берудің мұндай формасы мультимедиа деп аталады. Интернет сөзі ағылшын тіліне аударғанда байланысқан жүйелер терминнен шыққан. Яғни техникалық қосқараспен бұл кіші және ірі желілер бірлестіктері. Интернет бұл өзіне жан-жақты жетістіктерді толығымен жинаған технология. Интернетке қосылған әрбір компьютер бұл желінің бір бөлігі. Интернетке қосылған барлық компьютерлерді
екі типке бөледі. Олар серверлер және клиенттер. Бір компьютерде серверді де және клиентті де орнату мағынасында бөлу онша қатаң жүргізілмейді. Жергілікті компьютерде веб-сервер орнатылу мүмкін және осыған қарамастан дәл осы компьютерде браузермен және почталық клиентпен де жұмыс жасалған болады. Басқа компьютерлерге анықталған сервис ұсынатын компьютерлерді сервері ағылшын тілінен аударғанда қызмет көрсету деп атайды. Ал осы сервисті қолданатындар клиенттер. Компьютерлерді серверлер мен клиенттер деп атағаннан гөрі оларды бағдарламалық қамсыздандыру деңгейіндегі клиент немесе серверлер деп атаған жөн. Бір бағдарлама клиент есебінде, ал екіншісі сервер есебінде іске қосылатын қосымшалардың өзара байланысы клиент-сервер архитектурасы деп аталады. Көп жағдайларда екі компьютер арасында байланыс ұйымдастырғанда бір компьютерге ресурстарды жеткізуші мәліметтер, программалар және тағы басқалар рөлі, ал екіншісінде осы ресурстарды қолданушы рөлі бекітіледі. Мұндай жағдайда бірінші компьютер сервер, ал екіншісі клиент немесе жұмыс станциясы деп аталады. Сервер сыртқы жад көлемі өте үлкен, өнімділігі өте жоғары компьютер. Ол бірігіп пайдаланатын бағасы жағынан өте қымбат ресурстарды үлестіруді басқару арқылы басқа компьютерлерге қызмет көрсетуді қамтамасыз етеді. Клиент сервердің қызметтерін пайдалана алатын кез келген компьютер. Клиент деп пайдаланушы атынан сервердің қызмет түрлерін алатын қолданбалы программаларды айтуға болады. Интернетке қосылған барлық компьютерлерді екі түрге бөледі. Серверлер және клиенттер. Жергілікті компьютерде веб-сервер орнатылуы мүмкін және осыған қарамастан дәл осы компьютерде браузермен және почталық клиентпен де жұмыс жасауға болады. Сервердің басты міндеті сервиске қайсы бір клиент сұраныс жібермейінше әр кезде жұмыс жасап және күту жағдайында болу. Серверде сұраныстардың көптігінен оның жұмысы баяулап және белгілі бір сұраныстарға қызмет көрсетуді тежейді. Әрбір сервер бағдарламаның типі үшін өзіндік клиент бағдарламасы бар. Осылай веб-клиент веб-серверге, почталық клиент почталық серверге хабар береді және тағы басқа. Серверлік бағдарлама әрқашан сұранысты орындауға дайын болу керек. Сол себепті сервер программа жұмыс жасайтын компьютерлерге сенімділікке және өнімділігіне қатысты жоғары талаптар қойылады. Клиент-сервер архитектураның мынадай мүмкіндіктері бар. Жұмыс станциялары саны көп желілерді ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Желілік әкімшілік етуді жеңілдететін пайдаланушылардың есептік жазбаларын, қауіпсіздікті және желіге қатынауды орталықтан басқаруды қамтамасыз етеді. Желілік қорларға тиімді қатынауға мүмкіндік береді. Пайдаланушылар бір ғана құпия сөз арқылы пайдалану құқығы бар барлық қорларға қол жеткізе алады.
компьютерлік желі дегеніміз бір-бірімен мәлімет алмаса алатын, кем дегенде екі компьютердің байланыс жасауына арналған ақпарат өңдеудің тармақталған жүйесі. Серверге сұраныс белгілі бір хаттама шегінде болады. Басқаша айтқанда желі деп, дербес компьютерлердің принтер, модем, фиксингілік аппарат тәрізді есептеу құрылғыларының бір-бірімен байланысқан жиынын айтады. Компьютерлік желі әрбір қызметкерге басқалармен мәлімет алмасып, құрылғыларды ортақ пайдалануға қашықта орналасқан қуатты компьютерлердегі мәліметтер базасына қатынас құруға және тұтынушылармен тұрақты байланыс жасауға мүмкіндік береді. Провайдер бұл ұйымдар мен жеке тұлғаларға интернет қызметін ұсынатын мекеме. Провайдер ретінде жекеменшік арнайы маманданған фирмалар да, ірі телефон мекемелері де қызмет істей алады. Интернетке қарап, біз интернет провайдерлердің қызметтерін пайдаланамыз. Және интернет қызметін жеткізу үшін көбінесе интернет қызметін жеткізу үшін бұл өзіндік желісі бар арнайы ұғым. Оған клиенттердің көптеген саны қосылады. Провайдердің желісі ғаламның кез келген нүктесімен байланысуды қамтамасыз ететін жер жүзінің басқа да желілерімен байланысуы мүмкін. Қалыпты жағдайда интернет тасымалдаушы провайдерлер бұл белгілі бір аймақтарда өзіндік орналасу нүктесі бар ірі компаниялар. Бұл нүктелерде клиенттерінің интернетке қосылуын қамтамасыз етуге арналған провайдердің аппаратты қамтыдығы. Телефон арнасы арқылы провайдермен байланысы ұйымдастыру былайша жүзеге асады. Пайдаланушы провайдерге хабарласады және модем жинақтарының ішіндегі провайдер модемдерінің бірімен байланыс орнатады. Провайдер өзінің серверінде клиенттерге әртүрлі қызмет көрсете алады. Электрондық почта, желілер жаңалықтары және тағы. Браузер. Гипермәтіндік байланыс мүмкіндігі бар файлдармен жұмыс істеуге арналған программа. Ол әркімнің таңдауы бойынша кәдімгі мәтіннің статистикалық бейненің немесе графиктердің экранда бейнеленуін және олармен байланысқан басқа файлдарды іздестіруді қамтамасыз етеді. Браузерлердің негізгі атқаратын қызметтері мынадай болып табылады. Құжат сақталған веб сервермен байланыс орнату, жинақталған құжаттың барлық бөліктерін жүктеу. Келесі HTML тілдерінің тексттерін команда ретінде орындау, веб-парақтардың браузер жұмыс істейтін компьютердің мүмкіндіктеріне сәйкес бейнелеу және форматтау. Келесі веб-парақтардың құрамына кіретін мультимедиалық және басқа объектілерді бейнелеуге арналған, сондай-ақ программаның объектілердің жаңа типтеріне лайықтауға мүмкіндік беретін кеңейту механизмінің жабдықтарын көрсету. Келесі басқа интернет қызметтерімен жұмыс істеуге арналған ішкі және жеке құралдармен қатынас құруды ұйымдастыру. Енді бүгінгі сабағымыздың соңында балалар мынадай бақылау сұрақтарына жауап бере қойыңыздар. Бірінші, интернет ұғымы негізгі функциялары. CSP IP хаттамасының стектеріне сипаттама беріңіз. Үшінші,
Клиент-сервер деген не? Төртінші. Клиент-серверлік архитектураны құрайтын негізгі желілері қандай? Негізгі желілері қандай? Келесі, яғни сұрақ. Веб-сервер деген не? Осы сұрақтарға жауап бере аламыз.